фитохимия халқаралық ғылыми өндірісті холдингі және Қарағанды фармацевтикалық зауыты өндіріс көлемін ұлғайтуда. Онда фитопрепарат өсімдік заттары негізінде дезинфекциялаушы және бактерияға қарсы құралдар шығарылады. Өндірісті кеңейтуге 100 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Облыс әкімі Женіс Қасымбек орталықтың жұмысымен танысып қайтты. Қарағанды фарм зауыты шикізат өндіруден, оны қайта өндеуден, қажетті субстанцияларды алудан дайын препараттарды шығаруға дейінгі бірыңғай технологиялық циклды кәсіп орын. Қазіргі уақытта өндірісте өсімдік шикізатын экстракциялау және лиофилді кептіру цехын салу үшін дайындық жұмыстары жүргізілуде. Қазақстанда 16 негізгі фармацевтикалық зауыт бар. Олардың 95% тасымалданатын шикізатпен жұмыс істейді. Ал біз дәрілік шикізаттан дайын препараттарға дейін барлығын өзіміз өндіреміз. Барлығы 72 тауар бар. Сондай-ақ жаңа препараттар, иммуномодуляторлар әзірледік. Сондай аймақ басшысы Сұнқар екі астық компаниясының жұмысымен танысты. Цех отандық өнім өндірісіне зор үлесін қосып келеді. Кәсіпорын тәулігіне 140 тонна жоғары бірінші және екінші сұрыпты ұн өндіреді. Ол үшін Нұра, Асакаров аудандарынан және Ақмола облысынан астық әкелінеді. Сондай ақ өнім көтерме және бөлшек сауда желісінде ғана емес, тұрақтандыру қорына да жеткізіледі.